Қазақстан камераттасы мемлекеттік классикалық музыка ансамблі сахнасындағы 20 жылдығын үлкен гала концертпен атап өтті. Өнер ұжымының мерейтойына орай әлемнің әр түкпірінен әйгілі өнер майталмандары Алматыға ағылды. Игілі шара жайында әріптесім Гүлжан Көленқызы баяндайды. Скрипканың жан тебірентер үні әуенмен астасып жүрекке жетеді. Әдеттегі дайындық болса да музыканттар көрермен алдында өнер көрсетіп тұрғандай беріле ойнады. Мерейтойлық концерт басталуға санаулы минуттар қалғанда камеротаның жетекшісі Гауһар Мурзабекова толқынысын баса алмай соңғы тапсырмаларын беріп жатты. Қатты толқып тұрмын. Бүгінгі кешке қатысушылардың бәрі де сондай көңіл күйде сияқты. Бұл ерекше концерт. Орындаушылардың құрамы да басқаша. Жастар мен классик орындаушыларды бір сахнаға жинадық. Ансамбль ерекше құраммен Вивальди, Паганини, Чайковский және Шопеннің шығармаларын біріктіріп тың туынды әзірлепті. Камеротаны мерейтойымен құттықтауға ақ, Швейцария, Испания, Германия және Ресейде тұратын Күләш Байсейітова атындағы мектептің түлектері келді. Солист ретінде біздің міндетіміз шетелде жүріп шығармашылығымыздың қалай өскенін көрсету. Қазақстан камеротасымен бірге ойнау өте әсерлі. Бұл керемет ұжым. Туған жерге үйіңе келуге тағы бір жол түсті. Музыка әлеміндегі әріптестерімді көруге де мүмкіндік туды. Шынын айтқанда көп бас қоса алмаймыз. Сондықтан бұл біз үшін үлкен қуаныш. 19 қыркүйекте басталған Камерата Music Fest мерейтойлық фестивалі көрерменге Қазақстанда бұрын болмаған 6 ерекше туындыны тарту етті. Шығармашылық ұжым енді 21 қарашада Қазақ концертте өнер көрсетеді. Ал 28 қараша мен 1 желтоқсан аралығында Нидерландыға гастрольдік сапармен барғалы отыр. Гүлжан Көленқызы, Полина Чехичина, Ермек Абдрахманов, Хабар 24, Алматы.